Отанды сүйу мектептен басталады. Бүгінде Шымкент қаласының мектептерінде бастапқы әскери дайындық пәнін сапалы жүргізіп, әскери патриоттық рухты ояту аясында 21 білім ордаларында жас сарбаз сыныптары өз жұмысын бастаған. Білім алушылардың төзімі мен қайратын шыңдау мақсатында 7-8 сынып оқитын жас сарбаздар оқу дала жаттығу әскери патриоттық лагерінде болып қайтты. Сіздерді лагерь жиын ашылуымен құттықтаймын. Ура! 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 Әскери міндет ол тек автоматты қолға ұстап жүгіру емес. Әскери патриоттық тәрбие жасөспірімдерді еліне деген сүйіспеншілікке, қарулы күштер қатарында адал қызмет атқаруға, отан сүйгіштікке тәрбиелейді. Елімізде 2018 жылдан бері жас сарбаз балалар мен жасөспірімдер бірлестігін құруға басымдық беріліп келеді. Осыған орай қала мектептерінің 5-11 сыныптар аралығында жас сарбаз сыныптары құрылған. Тамыздың 19 күні 12 білім мекемесінен іріктеліп алынған 100 оқушы арнайы әскери лагерге барып, сарбаз рөлінде өздерін сынап көрді. Еліміздің тәуелсіздігі біз үшін ең қымбат бақыт, және оны қорғау әрбір азаматтың үлкен парызы деп айтып өткен. Осыған орай, әрқайсымыз өзіміздің отанымыздың шекарасын тәуелсіздігін қорғау мақсатында бірлесіп жұмыс істеу керекпіз. Әрбір азаматтың негізгі борышы ол отан қорғау. Себебі отан да басталады дейді. Бүгінгі таңда жұмыс істеп жатқан, осы мемлекетімізде тұрып жатқан әрбір азамат отан қорғаушы болып саналады. Себебі тек қана қару ұстап жауынгерлік көрсеткен азамат емес, медицина саласында, білім саласында, қауіпсіздік саласында, кәсіпкерлік саласында қызмет жасап жатқан әрбір азамат өзінің отанына деген үлесін қосып келеді. Жас сарбаз лагері тек әскери тәртіпке емес, білімге, достыққа, тапқырлыққа жетелейді. Екінші рет ұйымдастырылып жатқан бұл байқауда балалар арқан тарту, турнике тартылу, автоматты шашып қайта жинау сынды спорттың 6 түрінен бақ сынап, командалық және жекелей сайыстарға қатысты. Сондай ақ биылғы байқаудың басты ерекшелігі садақ ату спортының қосылуы болып отыр. Басты мақсат шымырда мықты азаматтарды тәрбиелеу. Бізде бұл 2 күндік жиынымызда, 2 күндік лагерімізде сайыстың 8-9 түрінен өтетін болады жарыстарымыз. Ішінде биыл қосылып отқан бізде садақ ату ерекше атап өтсек болады. Себебі бұл садақ атуды қосқан себебіміз республикада арнайы содан қатты қолға алынып отыр. Енді ұлттық спорттың бір түрі болғаннан кейін соны ерекше деп қосып отырмыз. Одан бөлек футбол, волейболымыз бар, арқан тарту, әскери жаңағы АК-74 дейміз ғой, автоматы толығымыз бөлшекті шашып қайта құрау уақытқа, сонымен қатар химиялық защита, химиялық қорғау құралдарын уақытқа кию бойынша. Енді оның бәрін оқытып қан себебіміз қазір таңда жастарымыздың әскерге деген көзқарасы стереотип басқаша болып кетті ғой, себебі әскерден қашу көбейіп кетті. Солардың барлығын осы алдын ала мектеп жасынан үйрету болып табылады ол кісілерге. Ертең ол нәрсенің бәрін білетін жастарымыз ертең әскерге барғанда қиналмайтын болады. Алдағы болашақта өздерін сол әскери өмірге арнайтын болса да ол нәрсені жастайынан тәрбиеленіп өздеріне біліп тоқып шығады. Жас сарбаз әскери патриоттық лагерінде мектеп оқушылары тек шынығып қана қоймай, тау бөктерінде таза ауамен тыныстап, жаңа достар тауып, болашақ отан қорғаушыға қажетті қайсарлық пен біліктілігін шыңдай алады. Мектепте біз АК-74 автоматын шашып құрастыруға дайындалдық. Және де пресс, көп нәрсеге дайындалдық беріп сондайларға. Осы лагерге келген себебіміз өзіміздің осы жас сарбазымызды шынықтыруға, ары қарай алып кетуге және де қызығушылығымызды оятуға келдік. Бүгінде қаламыздың 21 мектебінде жас сарбаз сыныбы құрылған. Байқауға 650-ге жуық тәрбиеленушіден 100 бала іріктеліп алынды. Қатарластарының арасында топ жарып үздік атанған нөмірі 127-ші жалпы орта білім беретін мектебінің жас сарбаздары мен нөмірі 68-ші мектептің оқушылары болды. Одан бөлек 2-ші және 3-ші орынға нөмірі 5-ші, нөмірі 24-ші және нөмірі 99 бен нөмірі 112-ші мектептің оқушылары жайғасты. Жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен, дипломдармен және қаржылай сертификаттармен үлестірілді. Сымбат Науқан, Дулат Ергешбай, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.